Мәс, саған Метиннің жағдайы күннен күнге нашарлап бара жатқан секілді қымбатты көрермен. Өгей өмірді міндетті түрде көріп жүріңіздер. Ал дәл қазір ұлттық арнада мың бір түн бағдарламасы. Кеш жарық, қадірлі көрермен, тікелей эфирдеміз әдеттегідей. Амансыздар ма, ардақты ағайын. Аптаның екінші жұмыс күнін түйіндейік деп отырмыз. Бізбен бірге болыңыздар. Иә, шіркін ай, кейде айына 1 миллион теңгені ойнап жүріп тапса ғой деген бір ой келеді. Бірақ 1 миллионды бұл күнін кім береді екен? Алматылық бір топ жігіт сенің бұл сұрағыңа жауап тапқандай. Хош, қандай жұмыс сонда ойнап жүріп 1 миллион табатын? Енді шыны керек, мен оны білмейді екен, бірақ Алматы қалалық полиция департаментінен бірақ шығуым мүмкін, сондықтан жолама ғалымжан. Оңтүстік шаһарда бір топ пысықай автобусқа отырып алып, қаланы аралап, елдің қалтасына түсіп, ақшаларын, құнды дүниелерін ұрлап, мал тапқан екен. Қазір 11 адамның 9 ұсталған, екеуі іздестіріліп жатыр. Белгілі болғандай, олардың әр қайсысы күніне, сен айтқандай, 1 миллион теңге табады екен. Мәссаған. Енді олай арам жолмен ақша тапқанша, әрине адал жолмен отбасымды асырай берейін. Енді бір қызығы, қымбатты көрермен, ұрыларды ұстау автобус жүргізушісінің де бақылаушылардың да міндетіне кірмейді екен. Сондықтан қоғамдық көлікте жүргенде барынша абай болыңыздар деген келеді. Иә, алтын көрген адамның көзі ала болады деген осы шығар енді. Алтын демекші, ғалымжан, сен оқуын үздік бітірген оқушыларға берілетін алтын белгінің артықшылығы азайып қалған, білесің бе? Иә, әрине оны естідім. Бірқатар мүмкіндік алынып тасталды. Оқу ағарту министрі бәлкім болашақта бұл төсбелгіні мүлдем жоюымыз мүмкін қарастырып жатырмыз деп. Енді ашық дерек көздерде жарияланғандай, биыл алтын белгі жасатуға азды кем 150 миллион теңге бөлініпті. Алтын белгі баладан бұрын ата-аналар үшін маңыздырақ па деп ойлаймын кейде. Себебі кейде бұл жарысқа, мақтануға, арты даңғойлыққа дейін айналып кетіп жатады. Енді ол рас қой. Иә, ондай болып жатады. Жарайды енді, оны көре жатармыз. Эфирімізді бастайық. Студияда Арай Әлімхан және мен Ғалымжан Кеңшілік. Ал бағдарламаны музыкамен әрлейтін Манака Бэнд. Баланы балконнан лақтыра жаздағандар анықталды. Олар жауапкершілікке тартыла ма? Зардап шеккен баланың анасы не дейді? Бүгін білеміз. Ақштан арнай келген ковбойлардың көшпенділер ойындарынан алған әсері қандай? Көкпардан есе жіберген америкалықтардың айтары бар. Өткізіп алмаңыздар. Ойлаш, үлкен компания. Ішіне кіріп келгенде жан-жағында толған әсем қыздар, үстіңде костюм шалбар. Сериалға түскен әртістер түсірілім алаңында неге жанжалдасып, жаға жыртысуға бара жаздады? Актер Мейірғат Амангелдин мен Асылбек Айтыш айтып береді. Тікелей эфирде мың бір түн бағдарламасы. Бала, баланың ісі шала деп бекер айтылмаған. Астанада күні кеше бір топ бала пранк жасаймыз деп қатарластарын көп қабатты үйдің балконынан лақтырып жібере жаздаған екен. Ең сорақысы, олар өздерінің жаға ұстатар әрекетін бастан аяқ видеоға түсіріп алған. Енді абырой болғанда зардап шегіп, мертіккен ешкім жоқ. Бірақ бұл жайт ел үшін кәдімгідей дүрсілкіндірді. Иә, біздің шығармашылық топ әлімжетке ұшыраған баланың анасын тауып алып, сөйлесті, дәл қазір анық қанығын өзінен сұрап. Иә, бізбен байланыста Астана қаласының тұрғыны, зардап шеккен баланың анасы Гүлім Төлеу. Гүлім ханым, қайырлы кеш. Сәлеметсіз бе? Енді оқиға болған кезде сіздер қайда болдыңыздар? Бұл жағдайды қайдан естідіңіздер? Айтып берсеңіз. Иә. Сәлеметсіздер ме тағы да? Енді оқиғаны басынан бастап баяндап берсем, кешкі 5-тер шамасында менің үлкен балам, кіші балама енді зорлық-зомбылықтың көрсеткен туралы үйге кіріп айтты. Сол бетте мен аулаға шықтым. Аулаға шыққан кезде енді мені көріп балалардың бәрі қашып кетті. Сол балалардың ішінде Богдан деген бала сол видеоны түсірген өзі айтты. Видеоны маған берді сол бала. Ол баланың енді басында мен сондай бір сұмдық оқиға болды деп ойлаған жоқ әрине. Бірақ сол видеоны көру барысында мен жағам түстадым. Бірден 02-ге хабарластым. 02 2 сағаттан кейін жасөспірімдер ісі жөніндегі инспекторды жіберді. Сол инспекторға мен бірден арыз жаздым.
оқиғаның жалпы басталуы сай болды. Гүлім, жалпы балаларыңыз неше жаста, кей жерде әртүрлі ақпаратта жүр, және неше қабаттық үйдің жағы, 13-ші қабат дейме, 19-ші қабаты қайсына шықты? Жақсы, менің кіші балам 7 жаста, үлкен балам 9 жаста. Дәл сол мына ашық балкондар бар ғой бізде Астанада үйлерде. Соның басында 12-ші қабатына лақтырмақшы болыпты. Кейін 3-ші қабатына енді көтерілгенде 3-ші қабатына дейін көтеріліп, сол жерде видео түсірмекші болған ана баланы лақтырып. Гүлім ханым, енді әрине бұл видео тек қана енді бірінші кезек сізді ана ретінде шошытты, бірақ кәдімгідей бүкіл ел дүр сілкінді, балалар өздерін не істеп жатқан білмегенде секілді деп ойлап қоламыз енді. Дегенмен жиын болып, иә, кешірім сұраған екен, алдымен сол бір видеоны көріп алсақ, содан кейін сұхбатымызды жалғастырайық. Кешірім сұраймын. Бұдан былай бұлай жасамайтын боламын. Егер біреу тисе, сені керісінше қорғайтын боламын. Қорғауыңа мұқтаж болмаймыз деген үміттемін. Извини, пожалуйста, азиз. Не надо на меня смотреть, на меня не смотри. Балаға, балаға, скажи. Извини, азиз, я так больше не буду. Извини, азиз, больше такое не повторяй. Енді балалар бұл жерде не істеген өздері түсініп тұр ма? Олардың ата-аналары бірінші кезекте. Бұл жерде бар ғой, шынымды айтайын, әріптестер, мен балаға ешқашан кінә табудан аулақпын. Баланың артында міндетті түрде ата-ана тұрады. Мен бүгінгі ата-аналардың жалпы мінез құлқына, психикалық жағдайына өте сондай қынжылам. Себебі сол оқиға болған кезде мен бірден үйдің чатына кешке хабарлама жібердім, видеоны лақтырдым, бірақ бір түн бойы сол оқиғаға қатысы бар 5 баланың біреуінің ата-анасы шығып, қалыңыз қалай, не болып қалды деп сұраған жоқ қой, сенесіздер ме? Және сол күні менің көңілімді қатты қынжылтқаны мына инспектордың жұмысының шалалығы. Инспектор арызды алды да, тыныш қана өзінің жайымен кетіп қалды. Сол түні егер де ол балалардың әрқайсысының, мысалы, ата-анасын іздеп, балаларды іздеп, пәтерін іздеп белсенділік танытса, мысалы, мен сондай бір шок жағдайда болмас едім де. Содан кейін мен таң атпастан, таңғы енді 5 жарымдар шамасында Қасымхан Сенғазыұлына хабарлама жібердім, видеоларды жібердім. Сөйтіп 8 болмай маған Астана қаласының мына психологиялық көмек көрсету орталығының басшысы Гүлмира Қапанова хабарласты. Сол кісі бірден 111-ші мектепте жиналыс жасап, 111-ші мектептің басшылығы бар, педагогтері бар. Инспектор емес, ана ата-аналарды педагогтер іздеді ғой. Сол таңғы 9-да басталған жиналыстың нәтижесінде түске таман ата-аналарды әрес тауып, келіңіздер, келіңіздер деп ана ата-аналарды жетектеп, қорқытып, әрең шақырып алды ғой ана жиналыстың басынашы. Ата-аналар мүлдем ешқандай жауапкершілікті қабылдаудан бас тартты ма? Әлде шынмен оқиғаның қаншалықты жауапты екенін сезінбеді ма? Әлде қандай ойда болды мен? Әлде таңмын ата-аналардың сол кездегі реакция? Гүлім, ал енді қазір балаңыздың жағдайы қалай? Жалпы оның психологиялық тұрғыдан жағдай дұрыс па? Енді менің балам өз табиғатынан өте сондай момақан, жуас бала да. Егер де жуас болмаса, анандай ситуацияға түспес еді деп. Біз жолдасым екеміз, тәртеңнен бері рефлексиямызды жасап. Ол бірінші рет пе? Яғни буллинг болған дейін болған ба еді? Жоқ, бұл буллинг емес, олар пранк жасаған. Түсінесіз бе, буллинг емес бұл. Бұған енді психологиялық анықтамасын берді педагогтер. Бүгін сабаққа барды, класс жетекшісінен сұрадым, көңіл күйі қалай болды деп, класс жетекшісі бәрі дұрыс деп айтты. Психологиялық қолдау көрсету орталығы өздерінің қызметін ұсынып отыр. Мен міндетті түрде 2 баламды да алып орталыққа барамын, кеңестерін аламын, сессиядан өтемін. Бүгінгі таңда енді 2 баламның да көңіл күйі орнында, барынша біз махаббатымызды төгіп, барынша өзіміздің қамқорлығымызға алып, өз неше күннен бері бір-бірімізді әкесі, мен 2 балам ғой, бір-бірімізді қолдап қоршап жатырмыз. Әрине, қолдауларыңыз өте маңызды дәл қазіргі сәтте. Енді келесі қадамыңыз қандай болмақ? Тергеу жүре ме? Сол турасын айтып өтсеңіз.
иә, сол күні арыз берілді ғой. Келесі күні таңертең департаменттен қыздар хабарласып, істің назарға алынғанын және сотқа жіберілгенін айтып отыр. Ол туралы ақпараттар бар әлеуметтік желілерде. Түсінікті. Гүлім ханым, рахмет, байланысқа шыққаныңыз үшін алғыс білдіреміз. Иә, бұндай жағдайды жайдан жай қалдыруға болмайды. Сондықтан да бүгін біз студиямызға осы тақырыпты тарқатқымыз келіп отыр, иә? Иә, бұл жалпы меніңше өте өзекті тақырып, өйткені әр ата-ананың ойлауынша баланы буллингтен қалай қорғаймыз деген сұрақ бар, иә? Бұл мәселені студиямызға арнайы келген сарапшылармен бірге талқылайық. Иә, студиямызға психолог Серікгүл Сәли және Әкелер одағы республикалық қоғамдық бірлестігінің төрағасы Мақсұтбек Айтмағанбет мырзаны шақырамыз. Сөйлетіңіздер. Көрлетіңіздер. Жаңа енді өздеріңіз сұхбатты көрдіңіздер, Гүлім ханыммен, анасымен. Жоқ, бұл буллинг емес, бұл пранк дейді. Дегенмен де бұл жерде менің ойымша бірінші кезекте жалпылама алғанда әлімжеттік көрсетіп тұр, иә? Осылай емес пе? Осы турасын айтып өтсеңіз. Буллинг, иә? Иә. Буллинг бұл. Өйткені қанша пранк болса да, енді ой қандай болса да, бұл жерде әлімжеттік көрсетіп тұр. Өйткені негізі анау бірнеше баланың бірігіп бұны жасауы балалардың ұжымдасып тұр. Жалпы ұжымдасу деген ау, коллективті құру деген балаларда әрдайым бір құрбанды табады да, сол құрбанға жәбір көрсетудің арқасында олар ұжым болады. Яғни ортақ тақырып содан. Сондықтан әу бастан сондай ұжым алғашында адамдардың ортасында ұжым солай құрылған. Сол себептен буллинг дегенге әрбір бала бейім, соған жақын. Сол себептен айтады, балалар қатыгез болады, өте қатыгез. Ата-ананың тәрбиесі арқылы ғана бала мейірімділікке, жанашырлыққа тәрбиеленеді. Егер ата-ана оны тәрбиелесе, егер ата-ана тәрбиелемесе, бала қатыгез болып қала береді. Сондықтан құрбан арқылы ұжым құратын сондай оларда сұраныс болады. Ұжымсыз бала жүре алмайды. Былай қарасаңыздар, бір-бірімен бірігу үшін бәрі бірігеді. Ана баланы мазақ қылайық. Ана баланы күлкі қылайық, бір-біріне бір-біріне айтады да, ананан содан жоспар құрады, ол мазақ қалай жүреді, оны қалай қорқытады. Сөйтіп барлық стая бірігіп алып, бір балаға шабуыл жасаған кезде мынау стая өз ортасынан өте жұмыла қалады. Сол жұмылу үшін егер ондай бір ортақ мақсат іс болмайтын болса, балалар бірікпейтін болады. Сонда бұл жерде балалардың жанашырлық, мейірімділікке тәрбиеленбегендігі. Бұл тек ата-ана арқылы ғана емес, мектеп арқылы да жүреді, ұстаздар арқылы да. Себебі балалар ең бірінші буллингті өте жақсы ауладан көрі мектепте көрсетеді, кейін әрине аулада көрсетеді. Үлкен балаларға бұл жерде істеп тұрған. Енді видеоны көрген шығарсыздар. Иә, көрдік. Өте қорқынышты. Енді Мақсұтбек мырза, әке ретінде бірінші сезіміңіз қандай болды? Енді әрине бұл жерде мен ең бірінші түсініп отқан нәрсе, негізі бұны баяғыдан айтып келе жатырмыз. Өкінішке орай қазір бізде үлкен кісілер болсын да, балалар болсын да, әлеуметтік желілердің құрбаны болдықпыз. Бұны не үшін түсіріп жатыр? Жаңа айтты ғой, жаңа бұны видеоға түсіріп таратқысы келеді. Не үшін? Иә, пранк жасау. Не үшін? Лайк жинау, халыққа жаңағы белгілі болу, мен таныса екен, мені білсе екен деген мәселе бар бұл жерде. Қазір өкінішке орай балаларда сондай бейімделіп кеткен. Қазір мына әлеуметтік желілердің өздерінің жаңа үлкен жаңа рөлі бар. Бұны талай жылдар бойы мысалға мынау Марк Пренский деген кісі осы мынау осыны зерттеп кезінде айтқан болатын тұғын. Ертең осындай уақыт келеді, осындай уақытта жұмыс істеу керек. Бұл енді цифровый жаңағы коммуникация мәселесі. Сондықтан бұл жерде әрине мына балалардың нені білмеді, бұлар шекараны білмей қалды. Қай жерде ойнауға болады, қай жерде ойнауға болмайды. Мысалға біздің кезімізде интернет жоқ кезде мұғалімдер болсын, ата-аналар болсын, ойынның шекарасын айтатын еді бізге. Ойыннан жаңа от шығады деп, мынаны ойнауға болады, істеуге болады, мынаны істеуге болмайды деп. Енді сіздерде ондай болған жоқ, бізде де болды. Біз де мектепте бірімізге жаңа әртүрлі ойында істейтін тұғынбыз. Бірақ қазір өкінішке орай байқап отырмыз. Кеше мысалға туалеттерде де біз осыдан 1-2 жыл болды жаңағы балаларға жаңағы алдында жаңағы әлімжеттілік көрсетеміз, соны видеоға түсіреміз деп, ол сондай мәселелер болды. Бұл соның бір жалғасы. Өкінішке орай сол балалар соған бейімделіп келеді. Енді мына кісін яғни үйде баланың әрқайсына жеке шекарасын үйрету керек. Міндетті түрде. Иә. Одан кейін ойнаған кезде жаңағы түсіндіру керек, ол қай жерде ойнауға болады, кіммен ойнауға болады. Қандай түрі болады? Қандай ойын, не нәрсеге алып келе алады деген
мәселені біз түсіндіре білуіміз керек балаларға. Бірақ бұны түсіндіретін тек қана мынау ата-ана емес. Жаңа байқадыңыз ба? Анасы айтып отыр. Мысалға ата-аналарына айттық дейді, ана балалардың олардың аталары түсініп те жатқан жоқ оны. Иә, ата-аналары түсініп қан жоқ. Демек, жаңағы демек тек қана біз балаларды емес, ата-ананы да тәрбиелеуіміз керек, бір-бірімізді тәрбиелеуіміз керек. Өйткені мына шаттарда да мысалы бізде де болады. Біз көп жерлерде мысалға бейбарақат бір мәселелерде мысалға жаңағы не айтайық, подъездің чаттарында айтайық. Балалар бір нәрсе бүлдіріп жатса, біз өзіміз де жазамыз. Осылай балалар бүлдіріп кетті деп, кейбір ата-аналар үн-түнсіз. Бір кәдімгі ештеңе болмағандай көреді. Немесе менің балам ғой ештеңе қылмайды ғой. Негізі дұрыс емес. Сондықтан кішкентай бір мына олқылықтардан бастап мына баланы тәрбиелей білуіміз керек. Алаңдау керек қой енді. Серкілхан, мен айтайыншы психолог ретінде. Екі сұрақты қатар қояйын. Буллингке ұшырап жүрген баланың сипаты қандай болады және керісінше агрессия танытып жүрген, өзгелерге буллинг жасап жүрген баланың сипаты қандай болады? Аха. Буллингке ұшырап жүрген бала ол қай жаққа ұшырады, сол жаққа барғысы келмейді бірінші кезекте. Ол жаққа шығуға, баруға және қасында ешкім болмайды, өзі жалғыз, үнсіз түнсіз оқшауланып қалады. Және сол барғым келмейді, қатты өзінің қалауы болмаған кезде неге деп осыны анықтау керек, назар аудару керек. Егер ол ата-анасынан қорқатын бала болса, ата-анасы да оған ұрсат, қол көтерген болса, ол ата-анасына да бұны айтпайды. Себебі ата-анаға деген сенім жоқ. Осылай ата-аналар баласы буллингқа ұшыраған, ұшырамаған байқамай да қалады. Өйткені бала оны сездірсе, ата-анасынан тағы буллинг көреді. Сол себептен болады. Ал агрессия көрсетіп жүрген бала, ол міндетті түрде үйде де сол қылықтарын көрсетеді шет жағасын. Ата-анасына бір бетінен алады, басынан сөз асырмайды мүмкін. Өйткені ол өзін бір жоғары рангта сезінеді. Жоғары рангта, соның негізгі ұйымдастырушысы болатын болса, сол сондықтан бір билік өзінде бар сияқты бір осылай сезінетіндер болады. Және мынандай істі болады. Ол үйде ешқандай өзін көрсетпейді, маскада өте жуас, тып-тыныш, ата-ананың тілін алатын, сондай манипуляция жасайтын, сондай балада оған әр түрлі манипуляцияны жасауға болады. Ол осының бәрін ата-анадан алады, үйренеді, барады да бұны мектепте шығарады. 200-ді бала. Ол кішкентай кезінен оның осылай 200-ді болуына еш бала ешқашан кінәлі емес. Ол ондай болып туған жоқ, оны сондай қылып өсірді. Кім? Орта. Ортаның ең алғашқы тұрған екі діңгегі ата-ана және мектеп ұстаздар, тәрбиешілер деген сияқты. Сондықтан егер баласымен мынау ең басты нәрсе, баламен эмоциялық байланыс болу керек ата-анада. Эмоционалды интеллект туралы сөйлескім келіп тұр. Жаңағы балалар енді буллинг болғаннан кейін сіз видеоны да қарадыңыз, сендер менің құлдарымсыңдар деп айтып жатқан сөздерді көрдік. Бұл балалардың эмоциялық деңгейі қандай, қай деңгейде? Бұл жалпы өздерін тұлға ретінде алып шыға ала ма кейін? Шығады, өйткені бұлар әлі кішірек. Негізгі тәрбие 13-14 жасқа дейін ең основасы негізі соған дейін қалыптасады. Сондықтан әлі ерте, егер қазір тәрбиемен айналысып бәрін беретін болса, әрине қалыптасады. Тұлға болып қалыптасу 3 жастан басталса, ол 7-8-де бітіп қалмайды. Оның қалыптасуы ары қарай жалғаса береді. Бірақ пубертатты кезеңге дейін жалпы тәрбиенің діңгегі қағылып бітеді. Ары қарай соған құрамалар орын алады. Сол себептен бұл жерде бұл балаларды кім тәрбиелейді? Ата-анасы. Ата-анасы бұларды тәрбиелегенше бірінші өзін тәрбиелеу керек. Олар өзін тәрбиелемей ме? Бұл балалар тәрбиеленбейді, қалады сол бойы. Бала тәрбиесі өзінен басталады дейсіз. Ол ата-аналар өзін тәрбиелеу керек. Өздерінің кемістіктерін, қай жерден қате жіберді, балаға мүлдем назар аудармайды. Мүмкін үйде балаға 1045 қысым көрсетеді жан-жақтан. Үйдің баланы өсіріп отырған орта жайлы, ыңғайлы емес мүмкін. Тікенек-тікенек, тас, сондай бір ыңғайсыз ортада баланы өсіріп отырса, осы қысымдағы бала өзінің бір тұлға екендігін осындай іс-әрекет арқылы сезінеді. Мақсайық мұрзай, енді қараңызшы, тікелей ата-аналармен жұмыс істейтін қоғамдық бірлестік ретінде, өкілі ретінде, президент төрағасы ретінде сұрағым келіп отыр. Әкелер одағы бірінші кезекте көбіне әкелер асыраушы деп айтамыз, ақша табамыз дейміз, бірақ енді аналарға сырып жатады. Аналарға сырып жатады бүкіл мәселені. Кезінде де сондай болды, бізде солай өсті, кішігірім буллингті бізде көрдік мектепте. Бірақ жекелей бізді әкеміз бен анамыз жұмыста болған кезде үйде өзіміз әйтеуір бір достарымызбен жүріп, әйтеуір бітірді. Қазір олар екінші бір тәрбие құралы смартфонмен жекелей қалып қойды. Теледидар бар, смартфон бар. Енді осы ретте
сіздер өз тараптарыңызда, мысалы, әкелермен жиындар өткізесіздер, сол кезде, жиналған кезде, қалай бұны тыюға болатыны туралы сөз қозғайсыздар ма? Себебі, кейбір аталарды мен байқаймын, мен қынжылам кәдімгі, себебі менің балаларым аптасына екі ақ рет, бізде сондай бар, екі ақ рет теледидар көруге рұқсат. Қалған күндері мектепте, басқа нәрсе емес. Кейбір ата-аналар толықтай беріп қояды. Осы ретте сіздер түсіндірме жұмыстар жүргізесіздер ме? Біз әрине түсіндірме жұмыстар жүргіземіз, оны айтамыз, мектептермен де жұмыс істеп жатырмыз, ата-аналармен де жұмыс істейміз. Бірақ бұл жерде бір нәрсені түсіру керек, тек қана бір ұйым қоғамды өзгерте алмайды. Әрине, бұл жерде міндетті түрде жаңа мектепте жұмыс істеу керек, жаңағы аулада жұмыс істеу керек, жаңағы ата-аналардың өздері де өздерімен жұмыс істеу керек. Өйткені бұл жерде жаңағы мына осы оқиға бойынша да енді байқап қарасаңыздар, жаңағы кімге Қасымхан мырза хабарласты деп отыр, білім басқармасының басшысына. Әрі қарай мысалы десек, бұны тағы да кінәлі қылып мектеп кімді қояды? Мектептің жаңағы не директоры, не жаңағы завучын соларды кінәлі қылып қояды көп жерлерде. Бірақ ата-аналарды ығыстырып тастайды. Сондықтан біз оны әрине ата-аналарға оны айтамыз. Әрине ата-аналармен біз жұмыс істейміз. Бірақ бұны жеткізетін тек қана жаңағы бір ұйым емес, қоғам жеткізу керек. Ақпарат министрлігімен мысалы жұмыс істеп жатыр, оларды жеткізу керек. Сондықтан жаңа біз білесіз, қазір бізде отбасы күні өтті кеше мысалға да. Соны отбасы күнінде де соны жариялап насихаттап айтылып жатыр оның бәрі. Әкелер күні бар, аналар күні бар, көптеген әртүрлі іс-шаралар өткізеді. Бірақ соның өзінде де қазір біз байқаймыз, сол іс-шараға қатысатын адамдар бәрібір әлі күнге дейін аздау. Неге? Неге? Өйткені бізде қоғамда өкінішке орай әлі мына отбасы құндылықтары деген нәрсеге көңіл бөлінбей жатыр. Әлі күнге дейін. Неге? Өйткені біз жаңағы әр адамның жаңағы бақыты деген нәрсе бар ғой. Дүниежүзінде мысалға мемлекеттің жаңағы бақытты индексі дейді, жаңағы отбасы индексі дейді. Бізде соның бәрін ысырып тастаған. Тек қана ата-ана емес, дұрыс әйел адам ысырып тастаған. Жауапкершіліктің бәрін. Міне, әйел бақытты қылады, әйел бәрін істейді деп біз ысырып тастағанбызда ер адамдар жаңағы мына шет не деді, мысалы ер адамдар келіп бір әкесі келіп басқа ана кісінің жаңағы баланың әкесіне келіп бір ер адам сияқты сөйлесіп кешірім болса ештемесі кетпейді. Кезінде сондай еді. Бірақ өкінішке орай бізде жаңағы отбасы құндылықтары мен отбасына байланысты мәселені ысырып тастап отырмыз. Оған не байланысты? Әрине бұған жаңағы мемлекеттік идеология керек, бұған жаңағы фильмдер керек, мультфильмдер керек, айта жүру керек, жаңағы гаджет деп отырсыздар. Сол гаджеттің өзіне де сол құндылықтар алып келуге болмайды емес, болады ғой. Кешенді түрде жұмыс істеу керек дейсіз. Өте ауқымды мәселе. Иә, енді Серікгүл ханым, қазір жаңа біз видеоны қарадық, анасымен сұхбат өткіздік. Ана жаңағы әлімжетті көрген баланың анасына қандай кеңес бересіз маман ретінде? Енді ол кісіге психология орталық кеңес беріп жатыр екен. Жалпыға ортақ мынандай нәрсені айтып кетейін. Бала бұндай кезде міндетті түрде травма алады. Міндетті түрде травмасыз болмайды. Бірақ сондықтан оны құнсыздандырмау керек. И баланы толық тыңдау керек. Ол сол қалай қорықты тыңдап жатқан кезде ортасында мынандай сөздерді айтуға болмайды. Ештеңе етпейді енді, жарайды жақсы, ол өтіп кетті, жарайды деп сондай бір тыятын, тоқтататын сөзді айтпай, бала жылауы мүмкін, толық соны қайттан басынан өткізіп соны тыңдап, бұны анасы өте жақсы жасай алады. Тыңдап, баламен бірге жылап, сондай қылып, сол кезде бала бәрін ішінен шығарып тастаса, эмоциясын шығарса, қорқыныш бәрі кетсе, содан кейін соңда жаңдай құшақтап, біз сен қасындамыз, қандай жағдай болмасын мен сен қорғаймын, сені жақсы көрем деген сөздерді айтады, бұл сол кезде травма болмайды. Кез келген баланың басынан өткен ауыр оқиға тек қана осы әдіс арқылы шешіледі. Ата-ана осыны жасаса, әкесімен қайттан бір өткізсе болады. Сол кезде, егер бұны бір жыл өткеннен жасайма, кетпейді. Бітті ол қалып қояды. Сосын ертең есейген кезде психологтарға барып, солай жұмыс жасау керек, сондай нәрсе болады. Айтпегенде бұл бәрі болды, солай жабылады. Және мен бір екінші, мынандай бір ұсыныс жасағым керек. Уақыт жоқ та. Бір ұсыныс мынандай. Әрбір аулада кешегі отбасы күні, наурызда мысалға да мерекеде, әрбір аулада сондай барлық үй өзінің бір тоқашын, бір бауырсағын, шелпегін шығарып, аулада дастархан, бірге тамақтану керек. Бірге ортақ бір аула тамақтанғанда олар өте тату болады. Балалардың ортасында достық, махаббат сезім болады. Өте дұрыс айтасыз. Енді қымбатты көрермен, әсіресе ата-аналар,
Біраз дүниені бүгін айттық бағдарламада, видеоны өздеріңіз көрдік, балалардың аузына не шыққан барлығын көрдіңіздер, оның барлығын олар пранк болсын, басқа дүние болсын әлеуметтік желіден көрді. Сондықтан да балаларыңыздың не көріп жүрген, не қарап жүрген тексеріңіздер, барынша шектеу қойыңыздар. TikTok, Shorts-тағы алгоритмдер басқаша жұмыс істейді, сіз оны білмейсіздер, сондықтан да тарихы бар, көрсетілімнің тарихы бар, көрсетілімнің тарихы. Сол жерде не болып жатқан өздеріңіз бақылап, қарап балалармен сөйлесіп отырыңыздар. Бұндай жағдайлар орын алмау керек. Мен Ғалымжан мен әріптесіммен 1000% келісемін, өйткені өзімнің де балаларым бар. Бәріміз үшін өте өзекті тақырып, жаңа қонақтар айтқандай, жауапкершілікті смартфон мен гаджеттарға және тек ұйымдар мен мектептерге ғана іліп қоймайық, өзімізде ата-ана ретінде өзіміздің жасайтын жұмысымызды ұмытпайық. Қонақтарға келген көп-көп рахмет. Иә, дәл қазір бізде шағын ғана үзіліс, үзілістен кейін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына келген америкалық ковбойлармен сұхбат жасаймыз.